Мен адамға бақ құсының қонғанын көргем, бірақ қарғаның қонғанын көрмегем. Қазір жолда келе жатырмын. Ей, мынау не істеп отыр, е? Ей, қазір тоқташы. Ей, не сен мына машинаның көзіне қарамайсың ба? Мен өзім жолыммен келе жатырмын ғой, сен ғой шығып қалған. Ә, мынау сүртсек кетіп қалады ғой, бауырым. Ә, қанша теңге болады екен мынау? Қазір келсін, есептетеміз. Бір минут. Қанша болады екен, а, мынау, а? Өзім жолыммен келе жатырмын ғой мен, әрең күн көріп жүрген кезде. Алло, Мага, мына жерді кеш, бауырым, машина соғып алдық, есептеп берші. Жарайды, давай, күтемін. Қазір кетіп қалмай, есептеп береді. Ә, тиынға тиын жеткізе алмай әрең жүрген кезде бұл да бір бәлекет болды ғой, ә. Кредиттің де ақшасы кетіп қалыпты. Қайдағы ана бұл жолмен жүрді ме екен, а? Ма, көке, түстің ғой сен, братан. Мен адамға бақ құсының қонғанын көргем, бірақ қарғаның қонғанын көрмегем. Сен мынау машинаны тастап кетсең де құтыла алмайсың ғой, братан. Мага, келіп қалдың ба, бауырым? О, ассалаумағалейкум. Уағалейкум. Есептедің ба, қанша болды? Иә, братан, есептедім. Сіздің көлігіңіздің шығыны бір примерно 5000 доллардай шығып тұр. Мага, менікі емес, ағамыздікін есептеп берсе. Түсінбедім. Түсінбейтін дымы жоқ. Мына ағамыздың қай жері бампер сынды, жаңа детальдардан қойып бер. Менікін бір 2-3 күннен кейін өзім асықпай апарамын, жарай ма? Ақшаны өзім беремін. Болды, жарайды. Түсінбедім, бауырым. Түсінбейтін дымы жоқ, аға. Бауырымыз барлығын ауыстырып береді, уайымдамаңыз. Мен де бұрында осындай «Опель» айдағанмын жас кезімде. Әзілдеп тұрған жоқсың ғой, бауырым? Жоқ, аға, әзіл жатқан жоқ. Рахмет, бауырым, саған. Ол, уайымдамаңыз, аға. Жақсылықта жолығайық.